Сәлем достар! Бүгін сіздермен бірге осындай өте дәмді орешки дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге экранда көрсетілген тағамдар керек болады. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаның сарысын саламыз. Оған қантты қосып, миксермен араластыратын боламыз. Миксердің жай жылдамдығымен араластыра отырып, кейін жылдамдығын көбейте бастаймыз. Аппақ болғанша жақсылап араластырып отырамыз. Дайын болған массамызға сары майды құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Ыдысымызға тұзды саламыз. Кішкентай ыдысымызға 1 шай қасық соданы саламыз. Оған 1 ас қасық уксусты құямыз. Менде 9% уксус. Жақсылап араластырып, массамызға құямыз. Құрметті көрермендер, егер осы видео ұнаған болса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Және де қасындағы қоңыраушаны басып, жаңадан шыққан видеоны көре аласыздар. Егер түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазсаңыздар болады. Кейін дайын болған массамызға ұнды аз-аздан салып отырамыз. Мен описанияға ұнды 400 грамм деп жаздым. Бірақ та кейбір адамдарда одан аз немесе көп қажет болады. Ол ұнның сортына байланысты болады. Ұнды аз-аздан сала отырып, алғашқыда лопаткамен араластыратын боламыз. Кейін осылай қолмен араластырамыз. Дайын болған қамырымыз жақсы бірігеді және де бөлген кезде бір-біріне жақсы ажырайды. Қамырымыз песочный тестоға ұқсайтын болады. Дайын болған қамырымызды салафанға салып, тоңазытқышқа 20 минутқа жібереміз. Дайын болған қамырымызды кішкентай шариктерге бөліп, жақсылап дайындап қоямыз. Шариктерімізді дайындап болғаннан кейін, орешкамызды пісіретін ыдысымызды қыздырамыз. Шариктарымызды ыдысқа салып шығамыз. Кейін бетін жауып қыздыратын боламыз. Ол піскен кезде жасыл жануы тиіс. Қамырымыздың құрамында сары май болғандықтан ыдысты майламадым. Шамамен 2-3 минутта пісуі тиіс. Дайын болған орешкаларымызды ыдыстарға саламыз. Ол қазір өте ыстық болып тұр. Кейін қалған шариктарымызды салып шығамыз. Дайын болған орешкаларымыздың сыртқы жақтарын тазалап шығамыз. Артық қамырларды осылай видеодағыдай тазалап шығамыз. Дайын болған орешкаларымыздың ортасына варена сгущенканы салып шығамыз. Ортасына қалаған жаңғақтарыңызды салсаңыздар да болады. Варена сгущенкамен сары майды араластырып бірге салсаңыздар да болады. Бірақ маған осылай варена сгущенканың тек өзін салған ұнайды. Мен осылай артық қалған қамырды үгітіп, оған варена сгущенканы араластырып, орешкалардың ортасына салып шықтым. Солай да өте дәмді болады. Дайын болған орешкаларымызды тоңазытқышқа 3-4 сағатқа жіберсек, дәмі одан да ерекше бола түседі. Сонымен біздің орешкаларымыз дайын.
менімен бірге жасап, жақындарыңызды бірге қуантыңыздар.